Үйде бір нәрсе сындырып алған кезде. А мен қазір тамақ ішемін, тамақ. Шақ сындыр қират. Мама, енді мен әдейі жасаған жоқпын ғой. Өтірік айтпа, мынау еще біздің любимый бокал ғой. Енді барлығында да солай болады ғой, мама. Не, сонда барлық ұлдар әпшуін кесіп тастаса, сен де кесіп тастайсың ба, не? Келесі күні. Мама, бұндай жағдай кейбіреуінде ғана болады ғой. Тауф, енді байқамай қалдым ғой. Шақ сындыр қират. Айттым ғой мен саған байқаусызда деп. Сен білесің ба кім екеніңді? Кім? Кім? В натуре кім? Көтімдегі жүнім. Көміп тастадың ғой, брат, шешесін. Айтпақшы, ютубта жаңа видео шыққан болатын. О, жоқ!